Сәлеметсіздер ме білім алушылар? Бүгінгі біздің тақырыбымыз жұлдыз аспанның жылжымалы картасы. Бүгін біз жұлдыз аспанның жылжымалы картасы туралы бүкіл мәліметті, оның қалай жасалғанын, қалай қолдануға болады, және тағы да басқа ақпараттарды білетін боламыз. Жұлдыз аспанның жылжымалы картасы белгілі бір орында жылдың кез келген күні мен тәуліктің әр сәтінде жұлдыз аспанның көрінісін анықтау мақсатында қолданылады. Жұлдыз аспанның жылжымалы картасы екі бөліктен құралған. Жұлдыздар картасы және қондырма дөңгелек. Карта аспан сферасының жазықтыққа көшірілуінен құрылған. Картада жұлдыздар, шоқ жұлдыздардың танымал бейнесі, шекаралары, аспанның экваторлық координаталарының торларының бейнеленген. Картаның орталықтарында еңістік дөңгелектердің радиалды сызықтар түріндегі көшірмелері қиылысады. Бұл нүкте дүниенің солтүстік полюсі болып табылады. Ол ең ортасында тұрады. Тура көтерілу мәндері сағаттық санмен карта жиегінің ішкі жағында сағат тілінің жүрісі бойынша әрбір сағат сайын жазылған. Аспан экваторы еңістігі 0 градус және аспанның 3 ендігі әр 30 градус сайын концентрлік шеңбермен сызылып, бастапқы 14-8 еңістік дөңгелегімен 0 мен 12 сағат түзуі қиылысқан тұстарында градуспен таңбаланған. Осы сандардың көмегімен аспан шырақтарының экваторлық координаталарының мәндерін жуықтап анықтауға болады. Аспан экваторының ішкі жағында аспанның солтүстік жарты шары, одан тысқары оңтүстік жарты шарының 45 градус еңістікке дейін аймағы орналасқан. Аспан экваторымен екі нүктеде күн мен түннің теңелу нүктелерінде көктемгі күн мен түннің теңелу нүктесі А тең 0 сағат 8 тең 0 градус және күзгі және күн мен түннің теңелу нүктесі А тең 12 сағат 8 тең 0 градус қиылысатын әр орталық нүктесі дүние полюсімен сәйкес келмейтін шеңбер эклиптика. Жазғы күн тоқырау нүктесі солтүстік жарты шарда эклиптиканың еңістік дөңгелегімен 6 сағат мәнінде, ал қысқы күн тоқырау нүктесі оңтүстік жарты шарда онымен 12 сағат мәнінде қиылысқан тұста орналасқан. Карта жиегін ала күнтізбелік айлар және күндер көрсетілген. Олар күннің эклиптикадағы орнын анықтайды. Қондырма дөңгелекте географиялық ендік мәндері жазылған. Соқпақ пішінді тұйық сызықтар көрсетілген. Оның орны мен пішінін бақылаушының жер бетінде орналасуына, яғни оның тұрған орнының географиялық ендігіне тәуелді. Бақылаушының орналасу орнының ендігіне сәйкес бұрыштық белгі салынған қисық бойымен қиып алынғанда, оның тұйық жиегі орнының математикалық сәйкес көкжиегіне сәйкес болады. Көкжиек бойында дүниенің төрт бұрышы белгіленген. Егер оңтүстік пен солтүстік нүктелердің арасында жіп керілген болса, онда сол аспан меридианын көрсетер еді. Осы жіптің орташа шенін жуықтап зенит ретінде санауға болады. Оның дәл орнына керілген жіптің жер ендігі фиге тең аспан ендігімен қиылысқан нүктесінде сәйкес келеді. Мысалы, Алматы үшін фи 43,25 градус зениттік аспандағы орны картада 8 санына 43,25 градус сәйкес ендік шеңберін сызып, сол шеңбердің солтүстік сызықпен қиылысқан нүктесін белгілеу арқылы анықталады. Қондырма дөңгелектің сырт жиегі 24 сағатқа, ал әр сағат 6 бөлікке бөлінген. Бұл дөңгелекте сағат сандарының мәні жергілікті уақыт бойынша белгіленген. Бақылау кезінде бұл жайт есте болу керек екен. Қондырма дөңгелектің жойылып алынған жерін мөлдір қағазбен желімдеп жапсырып, онда солтүстік сызығы мен зенит орнын белгілесе және картаны дүниенің солтүстік полюсі нүктесіне шегеге қондырса, жылжымалы карта қолдануға болады екен. Жұлдыз аспан жылжымалы картасының көмегімен әртүрлі астрономиялық есептер шеше аламыз. Олар берілген орындағы жұлдыздың шығу, бату, жоғары және төмен шарықтаудың қай күні, қай уақытта болып өтетінін анықтауды қажет. Мәселен, берілген күннің белгілі бір уақытында жұлдыздық аспанның көрінісін анықтау үшін қондырма дөңгелегінің сағаттық жиегіндегі уақыт шамасы картаның жиегіндегі күн санымен сәйкестендіріледі. Осы кезде ойық ішінде аспанда көрінетін жұлдыздар пайда болады. Солтүстік сызық бойындағы жұлдыздар шарықтау
шегінде дүниенің солтүстік полюсінің оңтүстік жағындағылар жоғарғы, ал оның солтүстік жағындағылар төменгі шарықтау сәтінде орналасады. Шығып келе жатқан жұлдыздар көкжиектің шығыс бөлігінде, ал батып бара жатқандар батыс бөлігінде орналасады. Мысалы, қазақ халық астрономиясында кейбір жұлдыздар мен шоқ жұлдыздардың шығу және бату заңдылықтарын тұжырымдайтын жұлдыз ережесі бар екен. Солардың бірінде үркер, ұшар таразы және сүмбіле 3 айда туып 1 айда батады екен деп аталады. Олар осы ереженің растығын және олар қай мезгілде орындалатынын жұлдыз аспаны жылжымалы картасы арқылы қолданып тексеруге болады екен. Және де бұл карта қондырма бөліктен және негізгі бөліктен тұрады. Қондырма бөлігі жоғарғы бетінде тұрады. Ол көк болуы мүмкін, пластикадан жасалуы мүмкін, ал негізгі бөлігі картадан, және картадан бізден неше түрлі нелер берілген, мысалы жұлдыздың белгіленуі қалай, соларды қазір айтатын боламын. Және картаның сәулелер картада полюстен барлық бағытқа ауытқиды. Олар шеңберлер деп аталады. Шеңберлер 30, жаңа айтқанда 45-60 градустарға бөлінген. Сол арқылы ол аспанның жұлдыздық көріну орындарын анықтауға көмектеседі. Әрбір шеңберді негізде сан оң жақ көтерілу географиялық бойлыққа ұқсас деп аспан координатасын айтады. Жұлдыздық диаграммаларда оң жаққа көтерілу сағатпен көрсетіледі. Бұл жағдайда 1 сағат 15 градусқа тең бұрыш бірлігі болып табылады. Құрметті білім алушылар, осымен біздің жұлдыз аспаны жылжымалы картасы туралы сабағымыз аяқталды. Барлығы түсінікті болды деп ойлаймыз. Келесіде тағы да видео сабақтар шығады. Оларды жіберіп алмас үшін тіркеліп лайк басып кетіңіздер.